Ассаламу алейкум, қадірлі көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтары. Қарағандыда 19 жасар қыз бала өз-өзіне қол жұмсап, бақилық болды. Алдын ала болжам бойынша бойжеткеннің бұл әрекетіне атышулы көк кит деп аталатын ойын себеп болуы әбден мүмкін. Қарағандылық кәсіпкерлер коммуналды қызмет ақысының тым қымбат тарифпен есептелуіне наразы. Ал мемлекеттік тапсырыс бойынша игерілуі тиіс қаржының уақытылы аударылмауы да кәсібиелеріне кедергі келтіруде. Жалған гауқартас үшін адамның жаны қиылды. Бағалы тасты сатып алушы не себепті айыптының орнында отыр? Ойыннан от шықты. Соңғы уақытта барлық әлеуметтік желілерде жасөспірімдерді өлімге итермелейтін түрлі парақшалар пайда болуда. Ресейден шыққан бұл ойындардың салқыны тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдеріне де жеткен сияқты. Өздерін көк китпіз деп таныстыратын олар қазірдің өзінде оннан аса жасөспірімнің өліміне себепші болған. Толығырақ тілш тарқатып көрсін. Галинатты бұл боздақ небәр 19 жаста. Алтысынан жетісіне қараған түні атанасы Галинаны асылып тұрған жерінен тауып алған. Жергілікті колледждердің бірінде аспаздық мамандығын оқитын қыздың соңғы уақытта мінез құлқы өзгере бастайды дейді атанасы. Алдын ала жорамал бойынша жасөспірімді өлімге итермелеген осы көк кит парақшасы деп күтілуде. Добрая девочка, добрая была. Умная девочка. Галина сол күні кешкісін үйге келді, бауырлармен ойнады, бізбен отырып тамақ ішті. Көңіл күйі жақсы болды. Бұлай болар деп ойлаған жоқпыз. Таңға қарай жуынатын бөлмеде өлі денесін таптық. Жаңағы көк кит парақшасынан көретін себебім, бала өлгеннен соң телефонын ақтарсақ осы парақшаны көрдік. Тағы суицидтік видеолар таптық. Күні кеше ғана Қарағанды облысының ішкі істер департаменті бұл парақшаларға тіркелген жергілікті жасөспірімдер болғанымен суицид оқиғалары тіркелген жоқ деп мәлімдеген болатын. Бірақ соңғы аптада болған Теміртаудағы 13 жастағы баланың өлімімен Пришахтинскідегі жас қыздың оқиғасы біраз ойландырады. Аталған суицидтерді ресми түрде көк кит парақшасына қатысы бар деп таппағанымен соңғы оқиғалар мен куәгерлердің сөзіне сенсек, бұл парақшалардың жасөспірімдерге ықпалы күшті екен. Я знаю по слухам, что есть такая игра. И просто Галина постоянно в телефоне зависала и блокировала, потому что не давала никому телефон. И я думала, что она в эту игру играла. Ну, она с кем-то общалась, ну вот. По скайпу с кем-то общалась. И кто-то говорил, что она без настроения всегда плакала. Ну и вообще плакала настроение. Но я не видела ее, только не общалась. Бізде бұл тақырып көтерілген бойда осы көк кит парақшасындағы ойынды ойнап көрген немесе тіркелген оқушылар мен студенттерді іздестіріп көрдік. Көп ұзамай іздеген кейіпкеріміз де табылды. Айсымды бұл студент өзінің аты мен түр келбетін жасыруды сұрады. Оқуға биыл ғана түскен бұл студент ел шулап жүрген атышулы парақшаға тіркеліп көруді жөн санаған. Бастапқыда жай ғана ойын деп түсінген бала көк кит тобына тіркелген бойда келген хабарламаны көрген соң мәселенің ушыққанын сезген. Достарымнан естіп, жаңа интернеттен көріп, қызық болсын деп кіріп көргем. Мына советте жаңағы өзім қызығушылық оянып кетті, кіріп кеттім ішіне. Кіріп кеттім, сосын жаңағы маған бірінші задание келді, жаңағы сен қолыңа киттің суретін сал деп. Немен сал? Немен? Лезвие бар ғой. Сонымен киттің суретін сал деп. Мен салмаймын деп жауап бердім. Жақында ғана отбасы және отбасылық құндылықтарды қолдау бойынша қазақстандық ата-аналардың қауымдастығы республикалық қоғамдық ұйымы азаматтарды балаларын өлімге апаратын сеникит деп аталатын ойыннан қауіпсіздендіруге шақырды. Ал интернет желілерінде даурыққан халықтың пікірінен соң Қазақстан республикасының ішкі істер министрлігі де тихидом сеникит деп аталатын өлім ойындарына қатысты мәлімдеме жасады. Последнее время в социальных сетях распространились группы. Соңғы уақытта әлеуметтік желілерде суицид идеясын насихаттап жүрген синикит, тихидом деп аталатын парақшалар пайда болды. Мұндай парақшаларды ашып ұйымдастырып жүрген азаматтар Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 105-ші бабы 3-ші тармақ, яғни жасөспірімдерді өлімге итермелейді деген айып бойынша іс қозғалатын болады. Қазіргі таңда арнайы мамандар әлеуметтік желілерді қатаң бақылауда ұстап отыр. Ата-аналарға ескертетін жай, жасөспірім балаларыңызды аталған парақшалардан қорғаңыздар. Осы өлім парақшаларын қолданғандардың айтуынша ойынға кірген балалар 50 тапсырма орындауы қажет. Оның ішінде тамырыңды кесу керек және қолыңа киттің суретін салу керек деген сияқты тапсырмаларды беріп отырған. Финалдық тапсырма міндетті түрде орындалуы керек. Әйтпесе ұйымдастырушылар баланың туыстарын өлтіреміз деп қорқытады екен. Жалпы суицидті психолог мамандар қорғансыз жүйке жүйесінің салдарынан болады дейді. Нәтижесінде қорқыныш синдромынан өз ісіне жауап бере алмаған бала өз-өзіне қол жұмсайды екен. Синикит, тихидом деп аталатын ойындар, яғни бұл ойындар 50 күнге созылады дейді.
яғни 50 күн ішінде балада жалпы әсіресе жас өспірімдердің ішінде олар психологиясы өте нәзік келеді, сондықтан да таңғы сағат 4:20 ол мидың ең мықты жұмыс істейтін уақыты. Сол уақыттарда ол балаларға әртүрлі тапсырмалар береді. Жалпы суицид бұл диагноз емес, 90% бұл депрессиядан болатын оқиғалар. Көкке тыныш үй, мұның бәрі енді ғана бала кезеңнен аттап шыққан жастардың әлсіз психологиясына жасалған жеңіл шабуыл ғана. Бұдан қорғану жолы да тым қарапайым. Тек еріккендердің азғыруына түсіп айтқанын орындамасаң болғаны. Әлеуметтік желіде бір жасөспірім көккеттің айтқанымен өлсем жұмаққа барамын ба деп сұрапты. Хақ дінімізде өмір адамға берілген ең ұлы сый, ал өмірді көп көріп өзіне қол жұмсағандардың орнына мәңгі тозақта дейді. Демек өмір адамның тіршілігімен ғана құнды. Жанайдар Майкен, Жаслан Мақылбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Салым бар, бірақ пайда жоқ. Үкімет шағын және орта бизнесті белсенді дамыту мақсатында қолдау шараларын іске қосқанымен әзірге қайтарымы жоқ. Кәсіпті бастау мақсатында несие алып, кейін қаржыны қайтармай жүргендері де жоқ емес. Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков аймақ кәсіпкерлерінің қатысуымен жиын өткізді. Кездесу барысында шағын және орта бизнесті дамыту жолында кездесетін қарама-қайшылықтар мен қиындықтар қызу талқыға салынды. Елбасы өзінің жыл сайынғы жолдауында міндетті түрде кәсіпкерлікті дамыту жолындағы нақты шешімдер мен міндеттер жүктеп отырады. Биылда бұл төңіректе аз айтылған жоқ. Жолдаудан кейін іле-шала министрліктер мен аймақ басшыларының басын қосқан елбасы тағыда осы кәсіпкерлікті дамыту мәселесін қадап айтқан болатын. Бір ғана Қарағанды облысының өзінде жыл сайын шағын және орта бизнесті дамытуға миллиондаған қаржы бөлінеді екен. Ал сол берілген көмекті еселеп қайтару кәсіпкерлерге жүктелген міндет. Аймақ кәсіпкерлермен кездесу барысында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков те осы мәселені басты назарға қойды. Елбасы жалдау үшінші жаңғыру, жаһандық бәсекеге қабілеттік, яғни көшбасшының алға қойып отырған басты мақсат ол 2050 жылға дейін экономика мен кіші және орта бизнестің сапасын 50% арттыру. Біздің облысымызда да бизнесті дамытуға үлкен мүмкіндіктер бар. Жыл сайынғы өндірістік саланың өсімін көруге болады. Ағымдағы жылдан бастап бұрынғы жол картасы бағдарламасы мен бизнес картасын біріктіріп бір бағдарлама болады. Жалпы Қарағанды облысында 85 мың шағын және орта кәсіп ошақтары бар. Ағымдағы жылдың өзінде бір ғана Қарағанды облысының бизнесін дамытуға 4 миллиард 400 миллион теңге бөлінген. Ол 700 шағын және орта кәсіп иесіне үлкен мүмкіндік беруде. Көрсетілген қолдаудың нәтижесінде аймақта 2016 жылы жекеменшік 13 балабақша ел игілігіне берілген. Дегенмен облыс басшысы кәсіпкерліктің даму жолында әлі де болса бір қатар олқылықтар бар екенін айтты. Еліміздің бір қатар аймақтары бизнес саласына қарқынды дамуда. Мысал ретінде оңтүстік Қазақстан облысын алып қарасақ, 400-ге жуық мектепке дейінгі мекемемен шағын орталықтары бар. Қызылорда облысы 180-ге жуық осындай орталықтармен жабдықталған. Және де Алматы облысы 100-ге жуық жекешелендірілген мекемелер қамтылған. Ал біздің аймақ бойынша бар жоғы 36 жекешелендірілген балабақшалар мен орталықтар бар. Осы орайда озық аймақтардан бәлкім үйрену керек па деген ой туады. Егер де кәсіпкерлер арасында еріктілер болса, барып көріп келулеріне болады. Себебі маған түсіндіргендері бойынша бірқатар нормативті құжаттар мен сұрақтар бізге қарқынды дамуға бөгет жасайды делінді. Оларды қалай шешу керек, соны қарастыру керек. Бұл тұрғыда жергілікті кәсіпкерлердің де айтары бар екен. Олардың сөзінше мемлекет тарапынан бөлінген қаржы тиісті уақытында аударылмайды, ал оның кесірі бизнеске әсер етпей қоймайды. Сондай-ақ кәсіпкерлер қойылған коммуналдық төлемдер тарифінің тым қымбат екенін де айтты. Мысалға қарапайым халық судың бір текшесіне 110 теңгеден төлесе, кәсіп иелері одан 5 есе қымбат, яғни 600 теңгеден төлейді. Мысалға Қарағанды қаласының коммуналды шаруашылық мекемесі бізге төлемді 3 айға кешіктіруде. Біз келісім шарт бойынша уақытында тауарды жеткіздік. Дегенмен міне бүгінге дейін әлі де өтемақыны ала алмай жүрміз. Не себепті кешіктіргендерін сұрасақ, солай болып қалды. Бюджетте ақша жоқ. Бар ақша мен салық және де жалақы төлеуіміз керек деп түсіндіреді. Жиында кәсіпкерлік төңірегінде түрлі мәселелер қызу талқыға түсті. Өз кезегінде оң шешімін тапқан сұрақтар да болды. Сөз соңында аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков тысқары жатқан Ақтоғай, Ұлытау сияқты аудандардағы шағын және орта бизнесті дамытуды нақты қолға алуды тапсырды. Аяжан Ералықызы, Олжас Ғаббас, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков ғаламторда ең көп жарияланатын және талқыланатын әкімдердің тізімінде бірінші орынға ие болды. Матрица.кз қоғамдық саяси порталының ақпан айына жасаған рейтингісін жариялады. Бір қызығы, бұл жолы жыл сайын алдыңғы қатардан түспейтін шығыс және оңтүстік Қазақстан облыстарының басшылары емес, көш басына күтпеген жерден Қарағанды облысының әкімі шықты. Ақпараттық рейтингке Қарағандыдағы шахан оқиғасы, Шымкенттегі жарылыс пен Қостанайдағы қылмыстық істердің әсері көп болған. Айта кетейік, Матрица.кз қоғамдық саяси порталының жасаған бұл рейтингісі әкімдердің танымалдылығы мен саяси салмағына емес. Ғаламтор мен бұқаралық ақпарат құралдарында ең көп қаралғандығымен талқыланған көрсеткіші бойынша жасалады. Нұрмұхамбет Қанапияұлынан кейін екінші орынға Алматы мен Ақтөбе облысының басшылары жайғасқан. Ал үздік үштікті Шымкент және Қостанай облыстарының әкімдері түйіндеп тұр. Қарағанды облысына нұрлы жол бағдарламасы бойынша 10 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Ағымдағы жылы бағдарлама аясында көз ақауы бар балаларға арналған 250 орындық мектеп-интернаттың құрылысы аяқталмақ. Оның құрылысы 2006 жылы басталып, аяқсыз қалған болатын. Сонымен қатар, Ақтас кентінде блоктан тұрғызылған модульді жылыту қазандығы салынбақ. Осы және басқа да құрылыстар аталмыш бағдарлама бойынша жүзеге асырылады. Көз ақауы бар балаларға арналған мектеп-интернат салына бастағанымен тоқтап қалғандықтан жауын шашында сыртқы келбетінің тоз-тозы шыққан, ғимараттың шатыры бөлініп, терезелер сынған. Енді осы құрылыс қайта жүргізілмек. Сондай-ақ 600 миллион теңге 2016 жылы басталған құрылыс жұмыстарына бөлінбек. Облыс басшысы жауапты органдарға бұл жұмыстарды уақытынан ерте аяқтауды тапсырды. Атап айтқанда, нұрлы жол бағдарламасы бойынша оңтүстік шығыстағы жылу құбырлары және Гоголь көшесіндегі су құбырлары жөнделмек. Сонымен қатар қаламыздағы су ағарлар мен кәрізді жөндеу де жоспарлануда. Нөмірі 10-шы коллекторға жөндеу жұмыстары жүргізілді. Федоровка, Михайловка, Майғұдықтағы коллекторларда жөндеу керек. Сондай-ақ қауіпті кәріз құбырларында жөндеу жоспарланып отыр. Биыл баспана кезегінде тұрғандарға оңтүстік шығыстағы панель орталық шамауданнан үй берілмек. Бұл жерде қатарынан үш үй салынады. Әзірге оның біреуін ғана қолданысқа беру жоспарлануда. Ол үйдің көлемі 17 мың шаршы метр, яғни 336 пәтер. Облыстың бас құрылысшысының айтуынша, ағымдағы жылдың құрылыс жұмыстарына 1,5 миллион теңге жұмсалмақ. В текущем году на завершение предусмотрено средства 1,5 миллиарда теңге. Ағымдағы жылы 1,5 миллион теңгенің көлемінде құрылыс жұмыстары атқарылады. Бағдарлама аясында 17 мың шаршы метрлік 33 мың пәтер қолданысқа берілмек. Жыл сайын панель орталық шамауданның аумағын кеңейту жұмыстары жүргізіледі. Бұл жерде мектеп, балабақша, мәдениет ошақтары жалпы 33 нысан салынуы тиіс. Соның бірі 2017 жылы нұрлы жол бағдарламасы бойынша жалпы білім беретін 1200 орындық мектептің құрылысы басталмақ. Болашақта бұл ықшамаудан соғыс ардагері, қоғам қайраткері Бәйкен Әшімовтің атымен аталуы да мүмкін. Жаңабек Нарып, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде. Осы жұрт Әлімханды білемекен. Жерлесіміз Әлімхан Әбейұлы Ермеков Қазақтан шыққан алғашқы математик. Қазақ елінің бүгінгі географиялық шекарасын Ленинмен келісе отырып белгілеген ұлт жанашыры. Әлімхан Бөкейхановпен бірге Алашорда үкіметінің құрылуына атсалысып және соңына дейін саяси реформаларды жүзеге асыруға үлес қосқан қайраткер. Алайда Әлімхан Ермековпен басқа да алаш арыстарын насихаттауға, олардың бағдарламасын заңға енгізуге билік әлі де болса құлықсыздық танытып отыр. Жергілікті тұрғындар, әсіресе өзге ұлт өкілдері Әлімхан Ермековті де алаш қайраткерлерін де білмейтіні өкінішті. Әлімхан Ермеков 1891 жылы Ақтоғай өңірінде туып, 1970 жылы дүниеден өткен. 1917 жылдан бері Қазақ елінің саяси істеріне қатысып, Алашорда үкіметінің белді өкілі болады. 1937 жылы алаш көсемдері атылып, 1939 жылы Әлімханның өзі де сотталады. Ал 1958 жылға дейін түрмеде айдауда жүреді. Сол 1958 жылы түрмеден шыққан соң Қарағанды мемлекеттік техникалық институтының ректоры Әбілқас Сағымовтың шақыртуымен зейнетке шыққанша институтта еңбек етеді. Алаш арыстары халық жауы болып ерте атылып кеткендіктен олардың еңбектерін, идеясын кейінгі ұрпаққа жеткізген бірден бір тұлға.
По выходу из тюрьмы возвращается, приезжает к нам в Караганду. Здесь у него была договоренность с нашим. Әлімхан Абиулы түрмеден шыққан соң осы оқу орнында еңбек етеді. Осы жерден зейнетке шығады. Кітапханамызда ол кісінің жазған бір оқулығы сақталған. Студенттер ол кітаппен дайындалады. Университеттің мұражайында қайраткерге арналған бұрыш және ғимараттың сыртында арнайы тақта орнатылған. Ермековтің Англияда тұратын немересі Алик Мағаяұлы математикадан республикалық олимпиаданы былтыр бізде өткізді. Және оны жылдағы дәстүрге айналдырмақ. Әлімханның баласы Мағауия Әлімханұлы белгілі геолог. Біздің білім ордамызда қызмет атқарған. Университеттің геологиялық мұражайы Мағауияның атымен аталады. Бүгінде билік өкілдері алаш көсемдерінің ісін елге үлгі қылып, олардың бағдарламасы мемлекет заңына енгізудің орнына алаш арыстарын елеусіз қалдыруда. Өткен жылы алаш қайраткерлерінің мерейтойын атап өтудің өзіне немқұрайлы қарады. Тіптен жергілікті өзге ұлт өкілдері Октябрь ауданының атын ұлт көсем Әлихан Бөкейхановтың атына беруге қарсы шықты. Қаламызда Әлімхан Ермеков атында сауда кітап орталығы көшесі бар. Алайда ол көшені Ермекова деп ауызекі тілде айтқанмен Әлімханның атында көше екенін біреу білсе, біреу білмейді. Бәлкім мемлекеттік техникалық университетте мұражай ретінде бұрышқан емес, бір бөлме берсе, еліміздегі жоғары оқу орындардың бірін атаса да артық болмас еді дейді тарихшылар. Қай алаш қайраткерлерінің аты бүгінгі күнде аталып жатыр? Осы былтыр ғана біз Әлихан Бөкейханның 150 жылдығын, Жақып Ақбайұлының 140 жылдығын, Әлімхан Ермекұлының 125 жылдығын тойлап өттік. Мемлекеттік деңгейде мынау жергілікті жерлерде біршама аталғанмен өз деңгейіне жеткен жоқ деп ойлаймын. Өйткені неге? Істеліп атқан іс-шаралар көп жерлерде көңілін толтырмайды. Бүгінде қаламызда Әлімхан Ермеков тұрған Ленин көшесі 58-8 пәтер сол күйі тұр. Бір ерекшелігі қайраткер 58 баптың 8 тармағымен халық жауы ретінде сотталған. Кеңестік идеологтар қайраткердің түрмедегі қиындықтарын мәңгі есінде сақтау үшін үйдің нөмірін жазаланған бабының нөмірімен сәйкестендірген екен. Әлімхан Ермековті біз бертінге дейін рас керек зерттемей көңіл аудармай келдік. Тек өткен жылы ғана осы Қарағанды қаласында жерленген екен. Оның зиратын тек өткен жылы ғана таптық. Осы Қарағанды облыстық жастар саясаты бөлімінің басшы азаматтары тауып реставрация жасап келді. Бұған дейін ол Әлімханға қатысты айтарлықтай шара өткізген жоқ деп айтуға болады. А вы про Әлімхана Ермекова знаете? Нет, девушка, не знаю, серьезно. Вы на этой улице живете? Нет. А вы про Әлімхана Ермекова знаете? Нет. Ермеков жайлы білесіз? Жоқ. Әлімхан Ермеков жайлы білесіз? Жоқ. Хан Ермеков жайлы білесіз? Осы көшеден басқа, по-моему, сиқырмет болып тұрған жоқ қой деймін дәрдің несінде. Өз деңгейінде, конечно, болған жоқ қой. Және Алашорданы атау өту үшін жеке-жеке емес, меніңше бір бәрінің алашқа деп арнап, алаш партиясын деп арнап, көсемдерін арнап, бір үлкен мереке өткізсе сол дұрыс болар еді меніңше. Әлімхан Ермеков жайлы білесіз? Жоқ, екен білмейді екен. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. ArcelorMittal Теміртау компаниясына тиесілі кеніште тағы апат болды. Абырой болғанда бұл жолы жұмысшының екеуі де дін аман. Қаңтардың 23 күні Ленин атындағы шахтада небәрі 2 жыл еңбек еткен бір жұмысшы зардап шекті. Қазып суыратын көліктің машинисі ермесі айналып тұрған кезде комбайнға құлап кеткен екен. Құлыпты қосылыстардың сымдарын бұрап тұрған азамат алып техниканың бір бөлігін үстін жаққа көтермекке әрекеттенеді. Кенші ескерту дабылын қоюдың орнына абайсызда комбайнды іске қосатын белгіні басқан. Жолдасының комбайн айналып жатқанын көрген әріптесі тоқтатуға кіріседі. Бірақ санаулы секундта 29 жастағы жігіт ауыр жарақат алып үлгерген екен. Қайғылы оқиғаның кесірінен бас жарақатын алған оның омыртқасы да қатты зақымданған. Ал Тентек шахтасындағы далалық желдету еңісіндегі төтенше жағдайдан 32 жастағы тағы бір кеншінің 5 саусағы түгелдей ампутацияланған. Қазір екі бірдей іс тексеріліп жатыр. Зардап шеккен қос азаматтың ем-домына кеткен қаражат біздің мойнымызда. Яғни әзірге осындай көмек көрсетіліп жатыр. Әрі қарай қандай жәрдем берілетіні тексеріс нәтижесінде ғана белгілі болады. Ал оқиғаның неден болғаны қазір айта алмаймыз. Сараптамалар тағайындалды. Ничего пока сказать.
Жалған гауқар тас үшін бір адам қаза тауып, екіншісі жарақат алды. Осындай қайғылы жағдай алып келген оқиға 2016 жылдың мамыр айында Ақтас кентінде орын алған болатын. Айыпталушының орындығында 4 азамат отыр. Ал оның бірі гауқар тасты сатып алушы. Бұл іс аудандық сот басқармасында басты мәселелердің бірі болып қаралды. Жауаптылар қылмыстық кодекстің бірнеше бабы бойынша тергелуде. Арты қайғылы болған оқиға өткен жылдың қаңтар айында бастау алған болатын. Қылмыскер орындағы азамат өзінің танысынан гауқар тасты сатып алып, өтемақы ретінде үш бірде қымбат автокөлігін берген. Алыс беріс болғаннан кейін айыпталушы бұл тастың жасам екенін білген. Артынша көліктерін қайтарып беруді талап еткен. Бұл сауда осылай біте қоймады. Сатып алушыға екі көлігін ғана қайтарып, ал үшінші көлік 5000 долларға сатылып кеткен, екінші жақ ескерген. Дегенмен ақша үшінші бір адамда болып шықты. Альтаев 2016 жылдың мамырының 17-сі Хасановпен телефон арқылы сөйлесу барысында соңғы кездесетін уақытты тағайындаған. Альтаев Хасанов кездесуде жалғыз болмауында, оған ақшаны қайтармауында мүмкін екенін білген. Ол азамат Тоқтарбаевты танымаса да бірге баруды ұсынған, және де қарулануға кеңес берген. Келіссөз өткізетін кезде екі жақта қаруларын жия келіпті. Алыс-беріс тату түрде өтпейтін ер азаматтар алдын ала білген. Айыпты орындағы азаматтардың бірі қарыз азаматқа қарсы оқ атқан. Ал екінші жақта қарап тұрмаған анық. Атыстың кесірінен екі адам жарақаттанып, бірі ауруханаға жетпей көз жұмған. Ал еріксіз көрермен болуға тура келген куәгерлер сот отырысында бүге-шүгесіне дейін баяндап берді. Оқ атылған кезде мен екі азаматтың ортасында тұрып қалдым. Яғни оқ менің жанымнан өтті деуге болады. Басымды көтеріп қалғанымда көліктің жанында бейтаныс азаматтың тұрғанын көрдім. Ең басында оның сұлбасы ғана көрінді, себебі күн шағылысып тұрды. Бірақ артынша түрін көріп алдым. Жарақаттанған азаматтың бірі әбүйір болғанда аман қалып, сотта зардап шегушінің орында болды. Ол өзіне келтірілген зардап үшін әлі ешқандай әрекет жасамаған ескерді. Ал адам өлтіргені үшін жауапты азамат өзінің кінәсін толық мойындамаған. Қалған үшеуі болса кінәсін жоққа шығаруда. Тағы бір айта кетері, бір күдікті әлі де іздеу үстінде. Қылмыстық іс бойынша келесі сот отырысы енді қашан жалғасатыны әзірге белгісіз. Аяжан Ералы қызы, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды қаласының әкімдігінің ғимаратында мемлекеттік және мемлекеттік емес ұйымдардың қатысуымен елбасының кезекті жолдауын түсіндіру бойынша ақпараттық кездесу өтті. Жиында биылғы жолдаудың бірқатар жаңашылдықтары мен жаңа дәуірдегі Қазақстанның ұстанған бағыттары мен мақсаттары талқыға түсті. Әрі қарай Қазақстанның даму жолы қандай болмақ, осы дай жағдайларды, яғни қазір бүгінгі заманауи талаптарға сай, қалай дамуымыз керек, қандай бағытта өсуіміз керек, осы жолдауда сол барлығы көрсетілген. Президент жолдауын телеарналар арқылы таратпай халыққа хат түрінде, яғни жаңаша айтқанда, әлеуметтік желілер арқылы жолдауының өзі жаңа заманға сай бағытталған әрекет деп біледі жастар. Президент жаңа жолдауын мен Қазақстан халқына жаңа дәуірдегі сөзімді арнап отырмын деп бастаған болатын. Бұл дегеніңіз ескіліктің кебін шешіп жаңаша даму бағытына қадам басу деген сөз. Өз кезегінде мемлекет қызметкерлері де жасампаздықты ту еткен елбасының мақсаттары мен міндеттерін орындалуына тікелей атсалысуы керек. Бұл жолдауда мемлекеттік қызметшілердің орны ерекше, себебі мемлекеттік қызметшілер тікелей мемлекеттік саясатты елбасының ізбасарлары десек те болады. Осы жүзеге асырушы негізгі адамдар болып табылады. Осы негізгі жүзеге асырушылар. Сондықтан мемлекеттік қызметшілер жалпы жолдау не туралы болғаны және де біз қандай мақсат қойып отырмыз, соны білгені жөн. Сондай ақ жиын барысында елбасы нақты тоқталған адам капиталын дамыту мәселесі болды. Жалпы кәсіби адам капиталын көтеру үшін елбасы үш нәрсенің керек екенін айтты. Олар ұлттық тәрбие, сапалы білім және үш тілділік. Осы бағыттарды даму жолына қойғанда ғана адами құндылықтың шыңына жетеміз. Ал білімі мен білігі сай адам ол елдің болашағы, деді ұлт көшбасшысы. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбеков, Ерік Құмпейісов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық спортшылар жеңіспен оралды. Тараз қаласында өткен дзюдодан республикалық чемпионатта облысымыздың намысын қорғап барған татами шеберлері 2 алтын медальға қол жеткізді. Жалпы командалық кестеде Қарағанды облысының құрамасы 4-ші орынға орналасты. Аталмыш додадан жеңіспен оралған спортшыларымыз бен арнамыздың тілшісі де кездесіп қайтты.
Тараз қаласындағы республикалық чемпионат 2000-2001 жылы туған жасөспірім ұлдар мен қыздар арасында өтті. Қарағанды облысынан аталмыш додаға 64 спортшы қатысып, 2-6 медальға ие болды. Алғашқы 6 медальді қыздар арасында 40 килограмм салмақ дәрежесінде белдескен Жұмабекова Айым қол жеткізді. Ал 2-6 медальға 70 килограмм салмақ дәрежесінде өнер көрсетіп, қарсыластарынан оқ бойы оза шыққан Марат Заңғар ие болды. Заңғар аталмыш спорт түрімен жас кезінен айналысып келе жатқандығын айтады. Қазіргі уақытта жас спортшының қанжығасында көптеген турнирлердің жүлделері бар. Бұл жарысқа көптен күткен жарыс бұл. Бітейізміне арманым еді бұл жарыс. Бұл жарыстықтаннан кейін ал шетелге бүкіліне жолдамалы болды. 6 кездесу өткіздім. Финалда сол Тараз қаласын басымен шықтым. Бірлік ұтылып қалғам сол болды. Осы жолы ағадырда. Сол жаңа екінші рет шықтым, өтіп алдым финалда. Жарысқа республиканың 14 облысынан және Астана мен Алматы қаласынан барлығы 600-ден астам спортшы қатысты. Аталмыш дода ұлдар арасында 9 салмақ дәрежесінде, ал қыздар арасында 7 салмақ дәрежесі бойынша өтті. Қазір бір жарыс бізде жасөспірім арасында Тараз қаласында 2000-2003 жылғы жарыс өтті. Ол жарыс іріктеу жарысы болды. Әлем чемпионатына, әлем Азия біріншілігіне өтті. Біздің Қарағанды облысынан 64 оқушы қатысты қыздармен қосып. Енді бізде 2 чемпион болды. Общий командный 16 екі қала и 14 облысының арасында 4-ші орын алды командный. Жарысты өткізу деген негізгі мақсат үздік балуандарды Қазақстан Республикасының ұлттық құрама командасы сапына іріктеп алу. Сонымен қатар осы республикалық чемпионатта жеңіске жеткен спортшылар халықаралық және әлемдік деңгейдегі турнирлерге жолдамалды. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, бірінші қараған телеарнасы. Және хабарымыздың соңында хабарландыру, 2017 жылдың 8 ақпаны күні сағат 10:00-де Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің кеңейтілген коллегия отырысы өтеді. Отырыста агенттіктің 2016 жылғы қызметіне қорытынды жасалатын болады және тікелей онлайн көрсетілім ұйымдастырылатын болады. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының реті міне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөлісілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше, аман сау болыңыздар.